Үйгентас жайлауы. Үйгентас жайлауы деген жер бар. Алматы облысының Алагөл ауданына қарасты жер аты. Жер атауына байланысты туған халық аңызында Қабанбай батыр бастаған сарбаздар жоңғарларды қалай тұтқынға алғандығы жайлы әңгімеленеді. Сонау есте жоқ ерте кезде Шыңғысхан сарбаздарының одан кейін жоңғар қалмақ әскерлерінің аттарының тұяғы таптаған бұл өлкенің тарихы мол. Үйгентас шайқасы өткен жер 1755 жылы жаз айында қалмақ хонтайшысы Дауашының қолын Қабанбай батыр ту сыртынан соғуды ойлайды. Қазақ батырлары кеңесіп, жоңғарларды қазақ жеріне қайта келместе етуді ұйғарады. Оларға үлкен бір шұңғырға өздері көтер алатын бір-бір тасты тастап, енді қайтып осы шекарадан өтпеуге ант берсін деп шешім жасайды. Жоңғарлардың көп болғандығы соншалық үйілген тас тауға айналады. Содан бұл жерді ел үйген тас деп атап кеткен екен. Қабанбай ауылынан Лепсі ауылына дейін 45 километр. Үйген тас Лепсі ауылының шығыс жағында 34 километр жерде орналасқан. Елдос Тоқтарбай мен Ерасыл Толымбекұлының Жетісу өңірінің аңыз әңгімелері кітабынан.